Саламатсыздар ма? Еңбекті қорғау пәні бойынша 7-ші тақырып. Өндірістік шулар, ультрадыбыстар, инфрадыбыстар, дірілдер туралы жалпы мағлұматтар. Қорғану және олардың зиянды әсерімен күресу шаралары. Жоспар бойынша бір сұрақ. Өндірістік шулар, вибрациялар, инфра және ультрадыбыстар туралы жалпы мәлімет. Олармен күресу шаралары. Шу дегеніміз. Пайдалы сигналдарды қабылдауға кедері келтіретін, әр түрлі күшпен желіктегі дыбыстардың кездесу тіркесімі. Орталық жүйке жүйесіне әсер ете отырып, шу шаршауды, ұйқысыздықты, шоғырлануды тудырады. Бұл еңбек өнімділігінің төмендеуіне және жазатайым оқиғаларға келеді. Шудың үнемі тітіркендіретін әсерімен психикалық бұзылуларды, жүрек тамыр аурулары, асқазан жарасы ауруы, құлақ мүкістігі пайда болуы мүмкін. Жиелігі бойынша дыбыстық тербелістер үшін диапазонға бөлінеді. Үш диапазонға бөлінеді. Біріншісі тербеліс жиелігі 20 Гц-тен кем интрадыбыстық деп аталады. Екіншісі дыбыстық 20-дан 20 000 герцке дейінгі. Және үшіншісі ультрадыбыстық 20 000 герцтан астам. Адамның есту мүшелері 20-дан 20 000 герцке дейінгі жиелік диапазонда дыбыстық тербелістерді қабылдайды. Және 1 дБ көлемінде өзгерістерді сезінеді. Адамның құлағы шуды 130 дБ-ге дейін қабылдайды. 150 дБ-де адам үшін шу көтере алмайды. 180 дБ кезінде металдың шаршауы пайда болады дейді. Бұның нәтижесінде тойтармалар құрылымдардан шығып кетуі мүмкін. Шудың пайда болу себептері бұл үшеу. Біріншісі ол механикалық жолдар. Ол соққы процестерінен, машина бөлшектеріндегі үйкелістен және тағы басқалар туындаған. Аэродинамикалық жол. Бұл сұйықтықтар мен немесе газдар ағып жатқанда пайда болады. Және үшіншісі электромагниттік. Электромашиналар мен жабдықтардың пайда болу кезінде. Шу. Сіз өмір бойы авиациялық қозғалыстықтардың сынаушысы болуды армандадыңыз. Және арманыңыз орындалды делік. Нәтижесінде айналыңыздағы шу рұқсат етілген деңгейден едеуір асады. 80 дБ делік. Айтпақшы, егер сіз кенеттен бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс жасасаңыз, осы мектепте мезгіл-мезгіл бірдей шу пайда болатынын ескеріңіз. Ал осыдан алатыңыз. Кәсіби есту қабілетінің жоғалуы кохлеарлы неврит деп аталады. Бұл кәсіби шудың ұзақ уақыт әсер етуінен есту қабілетінің біртіндеп төмендеуі. Ішкі құлақ үнемі микротравмаларға ұшырайды. Бұл ондағы невроваскулярлық және дистрофиялық өзгерістерге әкеледі. Профилактика. Болдырмау үшін жасау керекпіз. Шуға қарсы құлақ қақпарды, шлемдерді пайдалану. Бұл мұғалім үшін қолжетімді болмаса да. Сонымен қатар, дәрігер церебралды қан айналымын жасушалық және тіндік метаболизмді
жақсартатын дәрігерлерді тағайындай алады. Б, А, Е тобындағы дәрімендер пайдалану керек. Өлшеу үшін қол жетімді дыбыстың сипаттамаларына оның қарқындылығы И, дыбыс қысымы Б және дыбыс жылдамдығы С жатады. Дыбыс қарқындылығы өлшем бірлігі ватт бөлінген метр квадрат, дыбыс бірлігіне тасымалданатын энергия ағынымен сипатталады. Дыбыс қарқындылығы мен қысым арасындағы байланыс келесі міне формулада көрсетілген. И тең болады П квадрат бөлінген ро С. Мұндағы П деген дыбыстық қысым паскальмен өлшемделеді. С дегеніміз, С дегеніміз ортаның тығыздығы, килограмм бөлінген метр куб өлшем бірлігі. Және С дегеніміз, кешірісті С емес, бұл жерде ро ортаның тығыздығы. Қате кеткен жерде. Және С дегеніміз ортадағы тығыз жылдамдығы. Өлшем бірлігі метр секунд. Адамның құлағы мен көптеген акустикалық құрылғылар дыбыстың қарқындылығына емес, дыбыстық қысымға жауап береді. Дыбыстық қысым деңгейі деп аталатын салыстырмалы логарифмді қондырғыны енгізіледі. Келесі мен формуладағыдай. Мұндағы P0 дегеніміз шекті дыбыстық қысым. Бұның тұрақты мәні бар. Бұл тең болады 2 көбейтілген 10 минус 5 дәрежесіндегі паскаль. Дыбыс деңгейі децибелмен өлшенеді. Ультрадыбыстық. Тербелістер есту сезімін тудырмайды. Ультрадыбыстың адам ағзасына әсер ауа арқылы және ультрадыбыстың әсеріне заттар арқылы жүреді. Ультрадыбыстық тіндерде термиялық әсер және өзгермелі қысым тудырады. Оның жүйелі әсері тер шашауды, құлақтың ауруын, бас ауруын, құсуды, тепе-теңдікті жоғалтуды, неврозы тудырады. Жұмыс орындағы рұқсат етілген дыбыс қысымының деңгейі сандартталған. Келесі алдыңыздағы кесте бойынша ультрадыбыстық тербеліс жиілігі герцпен берілген және дыбыс қысымының деңгейі децибелмен берілген. Стандарт бойынша қараңыздар, осы тербеліс берілген тербелісте осындай дыбыс қысымы болу керек деңгейі. Адам ағзасын ультрадыбыстық тербелістен қорғау үшін дене мөлшерлерін тербелмелі ортамен тікелей байланысын жояды. Шуды азайту әртүрлі дыбыс өткізбейтін қаптамаларға, кабиналарды құрылысына байланысты жоғалады. Жұмыс істейтіндерді жеке қорғау құралдарымен жабдықтау керек. Дірл. Дірл дегеніміз қатты заттардың механикалық тербелісі. Физикалық тұрғыдан алғанда шу мен діріл арасында түбегейлі айырмашылық жоқ, бірақ адамның қабылдау әртүрлі. Дірілді вестибулярлық аппарат пен жанасу органдар қабылдайды. Ал шуды есту органдар қабылдайды. Діріл көзі – бұл соққы немесе айнымалы әрекеттің механикалық, пневматикалық және электрлік қол құралдар. Жеткілікті амортизациясыз және дірілсіз орнатылған әр түрлі жабдықтар. Сонымен қатар көлік және ауыл шаруашылық машиналар. Діріл, бұның пайдалы заттары да бар. Бетон қоспаларын қыздау, инертті материалдарды ұсақтау және сұрыптау, сусымалы материалдарды түсіру және тасымалдау үшін қолданылады. Денеге әсер ету сипаты бойынша діріл жалпы және жергілікті болып бөлінеді. Жалпы діріл бүкіл адам ағзасына, ал жергілікті діріл жұмысшының қолына беріледі. Жергілікті тербелістер жекелеген мүшелерді қанмен қамтамасыз етудің нашарлауын тудырады. Жалпы діріл кезінде
жүрек пен орталық жүйке жүйесінің қызметін бұзады. Тірілдің ұзақ және қарқынды әсер етуімен ауыр және емделуі қиын ауру. Тіріл ауруы пайда болуы мүмкін. Вибрационная болезнь деп айтылады орысшасы. Дірілдің әсері оның жиілігіне байланысты. Жиілігі 15 герцке дейінгі тербелістер дененің және ағзалардың ығысуын вестибулярлық аппараттың реакциясын тудырады. Жиілігі 25 герц деңгейдегі тербелістер асиартикулярлы өзгерістер тудырады. Жиілігі 50-ден 250 герцке дейінгі ауытқулар жүйке жүйесіне әсер етеді. Қан тамырлары реакцияларын діріл ауруын тудырады. Осы жерде мен байқаңыздар, діріл ауруы туады 50 мен 250 герцтің аралығында болған жағдайды. Дененің жеке бөліктерінің тербелістерін табиғи жиіліктерімен сәйкес келетін жиіліктер ең қауіпті. Немесе бұл резонансқа ұшырауы мүмкін. Мысалы, міне бүкіл дене үшін 6 герц, ішкі органдар үшін 8 герц, бас үшін 25 герц, және орталық жүйке жүйесі үшін 250 герцке дейін. Діріл. Егер сіз қадаларды, балғамен асфальтты немесе ықшам бетонды пневматикалық балғамен сындырғышпен немесе дірілі нығыздағышпен жүргізсеңіз, онда сіз ұзақ уақыт жергілікті немесе жалпы дірілдің әсерінен болатын діріл ауруын аласыз. Шаршау, салқындау және шиеленіскен қалып тек зиянды арттырады. Болашақта өте жаман ауруы жойылатын эндотрит нәтижесінде саусақтар мен саусақтардың гангренасына пайда болуы мүмкін. Кейіннен оларды кесіп тастауы мүмкін. Ол үшін профилактика қандай жасау керек? Егер сіз жұмыс орнынан ауыстыра алмасаңыз, еңбекті қорғау стандартын қаттан сақтауды талап етіңіз. Мысалы, дірілге қауіпсіз құралдары, пайдалану өзгермелі үзілістер беру, бұл кезде өзін-өзі уқалау және қолды жылыту ұсынылады. Және жүйелі түрде жылына бір-екі рет курортты емдеу. Аяғында тіндердің тамақтануын жақсартатын дәрі-дәрмектерді алыңыз. Мысалы, гинко билоба және Б дәрмендері. Дірілдің зиянды әсерімен күресу шаралар үш бағытта жүзеге асырылады. Ол инженерлік, бұған кіретін жаңа технологияны енгізу, автоматтандыру құралдары, машиналар мен құралдардың есептік параметрлерін өзгерту. Екіншісі ұйымдастырушылық. Бұған кіретін жабдықтың жұмысын, қондырылуын, жөнделуін бақылау, машиналардың техникалық пайдалану ережелерін сақтау. Және үшінші бағыт бұл медициналық профилактикалық. Физиотерапиялық процедуралар кешені, гимнастика, жеке қорғану құралдары. Дірілді өлшеу құрылғыш ИШВ-1 деп аталады. Шу және тербелісті өлшеу жиынтығы қолданылады. Оның тербеліс амплитудасы 0,005-тен 1,5 мм-ге дейінгі жиелі диапазонында 15-тен 200 герцке дейін жазылады. Соңында бақылау сұрақтары ұсынып отыр, үш сұрақтарға жауап беріңіздер. Осымен сабағымызды аяқтаймыз.
Сау болыңыздар.